Еуропада Американың 85 мың әскері тұр. Бұл сан нақты бір базаға емес, бүкіл континент бойынша таралған күштердің жиынтығы. Енді ең қызығы сұрақ: неге Америка өз әскерін Атлант мұхитының ар жағына дейін алып барып отыр? Бұл жай ғана көмек емес. Бұл 20 ғасырдың ортасынан бері қалыптасқан үлкен геосаяси жүйе. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Еуропаны қалпына келтіру процесі басталды. Әрі сонымен қатар, Кеңес одағына қарсы әскери тепе-теңдік қажет болды. Сол кезде НАТО пайда болды. Бүгінге дейін сол жүйе толық жойылған жоқ. Америка әскерінің Еуропада болуының басты себептері бірнешеу. Біріншіден, Ресей факторы. Украинадағы соғыс басталғаннан кейін Еуропадағы қауіпсіздік жүйесі қайта күшейді. Америка Еуропа елдеріне қауіпсіздік кепілдігі ретінде әскер ұстап отыр. Екіншіден, НАТО міндеттемелері. Альянс ережесі бойынша бір елге шабуыл жасалса, бәрі бірге жауап береді. Сондықтан Америка тек өз елін емес, бүкіл блоктың қорғанысын қамтамасыз етеді. Үшіншіден, стратегиялық бақылау. Еуропа әлемдегі ең маңызды экономикалық және саяси орталықтардың бірі. Мұнда болу Америкаға жаһандық ықпалын сақтауға мүмкіндік береді. Енді нақты қай елдерде қанша Америка әскері бар екеніне көз жүгіртейік. Германия, ең үлкен база, Еуропадағы ең көп Америка әскері орналасқан ел – Германия. Мұнда шамамен 35-40 мыңға жуық Америка сарбазы бар. Негізгі базалар – Рамштайн, Штутгарт, Бавария аймағы. Бұл ел Америка үшін Еуропадағы әскери штаб сияқты қызмет атқарады. Италия, оңтүстік қанат. Италия аумағында шамамен 12-15 мың Америка әскері бар. Мұнда әуе күштері мен жерорта теңізін бақылау миссиялары орналасқан. Италия – таяу шығыс пен Африкаға жақын стратегиялық нүкте. Ұлыбритания – тарихи одақтас. Ұлыбритания аумағында да бірнеше мың Америка әскері бар. Америка мен Ұлыбритания әскери барлау, авиация және ядролық стратегияда ең жақын серіктестер. Польша – жаңа алдыңғы шеп. Соңғы жылдары ең қатты күшейген бағыт – Польша. Мұнда Америка әскері шамамен 10 мыңға дейін жетті. Бұл Ресей шекарасына ең жақын НАТО форпосттарының бірі. Румыния және Балтық елдері. Румыния аумағында да Америка әскері мен ракеталық қорғаныс жүйелері орналасқан. Ал Эстония, Латвия, Литва сияқты Балтық елдерінде америкалық әскер шағын, бірақ өте маңызды ротациялық құрамда бар. Енді ең маңызды сұрақ, олар нақты не істеп жүр? Көп адам ойлайды, бұл тек соғыс үшін дайындық. Бірақ шын мәнінде олардың қызметі бірнеше бағытқа бөлінеді. Әуе қорғанысын қамтамасыз ету, барлау және спутниктік бақылау, НАТО оқу-жаттығулары, жедел әрекет ету күштері. Ядролық тежеу стратегиясы. Яғни бұл әскер соғыс жүргізу үшін емес, көбіне соғыстың болмауын қамтамасыз ету үшін тұр. Бірақ бұл жүйе әрдайым тыныш емес. Кей елдер, неге біздің жерімізде шетел әскері жүруі керек деп сұрайды. Ал Америка жағы, біз кетсек қауіп артады дейді. Сөйтіп, Еуропа бір үлкен шахмат тақтасына айналған. Бір жағында Америка мен НАТО, екінші жағында Ресей факторы, ал ортасында Еуропаның өз қауіпсіздігі. Қорытындысында бір ғана шындық бар. Еуропадағы шамамен 85 мың Америка әскері бұл жай ғана сан емес. Бұл әлемдік тепе-теңдіктің тірегі. Бір қозғалыс бүкіл геосаясатты өзгерте алатын деңгейдегі күш. Және ең қызығы, бұл жүйе әлі де өзгеріп жатыр. Осындай видеолар ұнаса, арнаға жазылып лайк басып, комментарий жазып қолдап қойыңыз. Сіздің қолдауыңыз бізге келесі видеоларды шығаруға үлкен шабыт береді.